бесінші дәріс тоңазытқыштарды жобалау. Жобалау кезінде тоңазытқыш қондырғыларын басшылыққа алады. Тоңазытқыштар жобалау құрылыс нормалары мен ережелеріне ұсынымдары бойынша үлгілік жобалау жүргізіледі. Жоба тоңазытқыш әзірлеу негізінде жобалауға арналған тапсырманы техниканың негіздемелерін және инженерлік ізденістерді жасайды. Тоңазытқыштар кәсіпорын жобалау кезінде екі сатысы бар. Бірінші техникалық жобаны құру, екінші жұмыс сызбаларын жасау. Байланысты түр-түрін жаңа санын азық тиіс сақтауға жобаланып отырған тоңазытқышта анықтайды. Ол үшін қажетті алаңдарды сақтау өнімдерін, жекелеген түрлерін, камераларын санын және алаңы, олардың әрқайсысын ескере отырып, қасиеттері мен режимдерін сақтау өнімдерін, жекелеген түрлерін топтастырылады. Оларды сақтайтын жалпы камераларды таңдайды. Осымен жобалау аяқталады.